Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін дәстүрлі Наурыз көжесіз елестету мүмкін емес. Бұл күні әрбір үйде қазан оттан түспей сорпа сапырылып, Наурыз көже дайындалады. Бұл күні жыл сайын ұлттық тағамымыз Наурыз көже әр шаңырақта міндетті түрде әзірленген. Наурыз көжені әркім өз ерекшелігімен кем дегенде 7 түрлі дән қосып әзірлеген. Бүгін сіздерге мен өзімнің дайындауымдағы Наурыз көженің жасалу жолын ұсынатын боламын. Наурыз көжеге белгілі бір тағам түрін қосу керек деген арнайы қағида жоқ. Әркім қолындағы бар ұнаған азық-түлігіне қарай жасай берсе болады. Наурыз көжеге қазақтың төл асы ет қосылады. Ең алдымен бізге сүр ет қажет. Қойдың жамбасы мен жылқының сүрленген қазысын 2-3 қайтара жақсылап жуып, тазалап аламыз. Ырымшыл қазақ халқы әу бастан киелі, қасиетті сандарға мән берген. Сол себепті бұл тағамды 7 түрлі тағамнан жасап, молшылық, береке болсын деп ниет еткен. Дәндерден бізге ең алдымен маш, ақ бұршақ, сары жүгері, ақ жүгері, бидай және де тары қажет. Дәл осы дәндеріміздің үстінен қайнап тұрған ыстық суымызды бетінен асырып құйып, бетін жауып 2-3 сағатқа бұқтырып қоямыз. Үлкендеу қазанымызға жуып алған етімізді салып, үстінен молырақ суымызды құйып, етімізді қайнатамыз. Келесі жылға аман есен жетейік деп, осы күнге жеткенімізге шүкір деп, қазанымызды отқа қойдық. Қазанымыздағы етіміз қайнау барысында бетіне осылай біршама көбігі шығады. Оны міндетті түрде жақсылап тазалап алып тастаймыз. Сонда біздің сорпамыз мөп-мөлдір тұнық болып шығады. Осылай көбігінен жақсылап тазалап алғаннан кейін қаттылау, кеш пісетін дәндерден бастап саламыз. Отымызды бәсеңдетіп, етімізді жай отта қайнатамыз. Міне біздің көбігінен тазартып алған сорпамыз дайын. Ендігі кезекте сорпамыздың үстінен сары жүгерімізді және де ақ жүгерімізді, сонымен қатар бидайымызды салып 2 сағат қайнатамыз. Осылай дәндерімізді салып алғаннан кейін арасында міндетті түрде араластырып тұруды ұмытпаңыздар. 2 сағаттан кейін дәл осы сорпамыздың үстінен ақ бұршағымызды салып, тағы да жақсылап араластырып 1 сағат қайнатамыз. Құрамына қосатын маш дәнін мен бөлек ыдысқа салып, үстінен суды құйып, осылай бойындағы қара суынан тазартып, жарты сағат қайнатып алдым. Егер бірден Наурыз көжеге салатын болсақ, маш өз бойындағы қара суын бөліп, біздің Наурыз көжеміз қап-қара болып кетеді. Осылай бөлек ыдыста қайнатып тазартып алған машпен және де тарымызды салып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Біздегі маш дәні мен тары дәні тез пісетіндіктен екеуін ең соңында қосамыз. Осымен біздің дәндеріміз толықтай пісіп, жұп-жұмсақ болып шықты. Үстінен шамалы тұзымызды салып, етімізді сүзіп алып, суытып аламыз. Ұлттық тағамымыз Наурыз көженің құрамына қосатын дәндер тізімі мен мөлшерін толықтай описание бөлімінде жазып қалдырдым. Етіміз толықтай піскендіктен турап алған етімізді еш қайнатпай
бір-екі араластырып, бірден оттың астын өшірген жөн. Наурыз көженің жасалу жолы қызықтырса, менің еңбегімді бағалап, каналыма тіркеліп, лайктарыңызды аямай басып, өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Мінекей, біздің наурыз көже дайын болды. Бөлек ыдысқа құйып алып, қатық, езіп алған құрт немесе айран құйып араластырамыз. Наурыз көже жаңа келген жылдың несібесі ортаймасын дегенді білдіреді, әрі сол құйылған көжені міндетті түрде тауысып ішу керек. Құрметті көрермендер, баршаңызды ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз іргесі сөгілмес бірліктің берекесі, ырысы төгілмес тірліктің мерекесі, жақсылықтың жаршысы, жаңа жылдың бастауы. Наурыз мейрамы туған жер топырағына құт береке әкелсін. Еліміз тыныш, туған жеріміз аман болып, әрбір жаңа күн әрбір отбасына шат көңіл, бақыт және береке сыйласын. Сіздермен болған мен Гүлнұр. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы құтты болсын, ал бізге ас болсын.